40-50 жылдан кейін қазақ жері шөлге айналып, тұрғындар қуаңшылықтың азабын тартуы мүмкін. Биология ғылымдарының докторы профессор Келіс Жайлыбай осындай мәлімдеме жасады. Мұндай қиындықтардың алдын алу үшін мұнай өнімдері мен көмір жағуды азайтып, керісінше көп ағаш еккен жөн. Сондай-ақ 5-ші сыныптан бастап экология пәні оқытып, мектептерде эколог бағбанды қызметке алу керек дейді профессор. Қазақстан аумағының 60%-дан астамы далалық, шөл және шөлейтті жерге жатады. Болар болмас орман бар. Оның көлемі 4,5%-тен әрең асады. Бізде шөлейттену процесі күшейіп, ыстық температура қалыптасуы мүмкін. Біздің болжамымыз бойынша шөлейттену процесі 2026-2036 жылдары келіп, 2046-2050 жылдары өзінің шарықтау шегіне жетеді деп болжам жасағанбыз. Сондықтан ағаш отырғызуды ұлттық деңгейде қолға алу қажет дейді Қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университетінің профессоры Келіс Жайлыбай. Топырағы құнарлы облыстарға арша, емен, үйеңкі, алма тез бейімделеді. Ал шөлейтті жерлерге жиде, тал, қарағаш пен тораңғы жақсы жерсінеді екен. Мектепке экологияны 5-ші класстан бастап, 5-10 класта экология сабағын енгізу керек. Және мектепте эколог садовод деген штат беріп, оған 1-2 жұмысшы берсе, арандай отырғызған ағашты олар жазбай суарады, сосын олар өлмейді, жақсы өседі. Ол 3 метр биіктікке жеткеннен кейін бұл ағаштың қасиеті ол теңізден қаншалықты қашық болса да ылғалды өзіне тартады. Соңғы жылдары Алматыда жауын шашын азайған. Мұны тек ғалымдар емес, қарапайым қала тұрғындары да байқап жүр. Алматыда бұрын болмаған ыстық 2019 жылы болды. 45 градусқа дейін болды. Қазіргі кезде сіздер байқайсыздар ма? Шілде айында Алматының үстіне бұлт жиналады, бірақ жаумайды. Транзитім Қытайға кетіп қалады. Бұл да ағаштың аздығынан дейді ғалым. Сондықтан Алматы мен Қаскелеңнің ортасын орманға айналдыру керек. Биологтың айтуынша жасыл желек бетпақ дала мен Қызылорда өңірінен келетін аптап ыстыққа табиғи қалқан болады. Ұлан Нарынбек, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматыдан.